Армысыздар, эфирде постскриптум бағдарламасы, студияда Бақытгүл Төлеуханқызы. Қарағандыда жылу маусымы ресми түрде 42-тің 30-ы күні басталды. Жылыту науқаны басталмас бұрын коммуналдық инженерлік желілерде жоспарлы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Бүгінгі хабарымызда ауыз су, жылу, электр энергиясымен сапалы қамтамасыз ету мақсатында облыс аумағында қолға алынған жұмыстар мен жылу беру науқаны жайында сөз қозғасақ, студиямыздың қонағы облыстық энергетика тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы басқармасының энергетика бөлімінің басшысы Гүлбарам Әділғожина. Гүлбарам, студиямызға қош келіпсіз, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Гүлбарам, әдетте жылу маусымы, жылу науқаны тәмамдалған сәттен ақ көктем айларынан бастап, келер жылға жылу маусымына даярлық жұмыстар басталады. Биылғы жыл осы жаз маусымында қандай көлемде жөндеу жұмыстары жүргізілді? Сіз дұрыс айтып отырсыз. Облыстық мәслихаттың шешімімен бекітілген Қарағанды қаласында жылу маусымына дайындық және жылу маусымын өткізу қағидаларына сәйкес былтырғы жылу маусымы аяқталысымен мамыр айының басынан жылу маусымына дайындық науқанын бастап кеткен болатынбыз. Дайындық науқанына облысымыздың 7 жылу электр орталығының негізгі және қосалқы жабдықтары, сондай-ақ жергілікті қазандықтар, ол яғни қазандықтар мен автономды жылыту жүйелері, сондай-ақ инженерлік желілер, әлеуметтік сала нысандары мен көпқабатты тұрғын үйлер дайындалған болатын. Жалпы есеппен 685 жергілікті жылыту жүйелері, соның ішінде автономды жылыту жүйелері, 2000 шақырымнан астам инженерлік желілер, 1126 әлеуметтік сала нысандары мен 5500-ден астам тұрғын үйлер дайындалған болатын. Бүгінгі таңда дайындық жұмыстары толық көлемде аяқталып отыр көптеген өңірлерде. Жылу электр станцияларына келетін болсақ, жалпы бұл станциялардың негізгі және қосалқы жабдықтары жыл бойы жүргізіледі жөндеу жұмыстары. Жылдық жоспар бойынша 44 қазандық пен 26 турбинаны жөндеуден өткізу жоспарланған болатын. Бүгінгі таңда жоспарға сәйкес 32 қазандық пен 17 турбинада жөндеу жұмыстары аяқталып отыр. Жалпы облыстың станциялары 2022-2023 жылдардың жылу маусымына жеткілікті негізгі және қосалқы жабдықтар санымен кіріп отыр. Бүгінгі таңда облыс деңгейінде жылу маусымы басталып кетті, өзіңіз айтқаныңыздай. Қазандықтар саны жеткілікті, жабдықтар саны жеткілікті, температуралық режимдер сақталуда, яғни дайындық толық көлемде өтті. 80 миллиардтан астам қаржы бөлінді дайындық науқанына. 28-ші жұлдызынан бастап 42 айының жылу маусымын бастадық. Енді біздің Қарағандыда 42-тің 30-ы басталды ресми түрде. Енді біздің оңтүстік өңірлер бар ғой. Оларда да жылу науқанын қолға алдыңыздар ма? Әлде болса кезең-кезеңмен қосасыз ба? Оңтүстік өңірлерінде ауа райының жайлылығына, қолайлылығына байланысты әрине кішкене кештеу бастаймыз. Атап айтқанда, мынау Ақтоғай ауданы Сарышаған, Шашубай кенттерінде жылы ауа райы сақталуына орай, міне бүгіннен бастап енді жылу жүйелерін толтыру жүзеге асырылуда. Приозерск қаласы әкімінің өкіміне сәйкес 10-ші қазаннан бастау керек болатын. Міне бүгінгі ақпаратқа сәйкес бүгіннен бастап ол кісілерде жаңағы жылу жүйелерін толтырып іске қосуға дайындалып жатыр. Бұл енді ауа райының бағдарына байланысты ғой. Бұл енді айттым ғой, қағидаларға байланысты күн райы салқындаған кезде жергілікті әкімдердің өкімдерімен басталатын болады. Гүлбарам, осы ретте отын қоры жеткілікті ме? Әдетте мынау коммуналдық мекемелер, әлеуметтік мекемелер дейміз, аурухана, балабақша, мектеп, әлеуметтік мекемелер, мәдениет ошақтары тұрғын үйлерге қарағанда ертерек жылуға қосылады. Осы бағытта қиындықтар бар ма әлеуметтік мекемені жылумен қамтамасыз ету бойынша? Сіз жаңа дұрыс айтып отырсыз, әлеуметтік сала нысандары жылу маусымына ертерек қосылады. Оның бірден бір себебі мектептер, өзіңіз білесіз, 1-ші қыркүйектен бізде балалар оқуға шығады. Сондықтан жаңағы жоғарыда атап өткен қағидаларға сәйкес, жалпы біз 1-ші қыркүйектен әлеуметтік сала нысандарын дайындық актілері бойынша қабылдаймыз. Яғни олар 1-ші қыркүйекте толыққанды дайын болу керек. Бүгінгі таңда әлеуметтік сала нысандары 96%-ға қосылып отыр жылу жүйесіне. Енді қосылмаған нысандар, жаңа айттым, оңтүстік өңірлер бар және тағы да Теміртау қаласы. Қарағанды облысы, Қарағанды орталығы бойынша барлық әлеуметтік мекеме жылумен отыр. Толық, 100% жылумен отыр. Бұл сауал жолдап отырғаным, бізде енді мына жекеменшік балабақшаларда бар ғой. Тұрғын үйлердің бірінші қабатынан ашылған, басқа да нысандарға жапсарлас ашылған, солардың жылумен қамтамасыз етілуі сіздер тарапыңыздан бақыланады ма?
жеке меншік жаңағы балабақшаларды айтып отырсыз ғой. Егер де олар жаңағы тұрғын үйлердің бірінші қабаттарында орналасқан болса, немесе жаңағы жапсарлас деп айтып отырсыз ғой, пристройка дейміз, жапсарлас орналасқан балабақшалар, яғни тұрғын үйге жылу берілген кезде ол мекемелерге де жылу берілетін болады. Бүгінгі таңда Қарағанды қаласы бойынша, яғни облыс орталығында 100% әлеуметтік сала нысандары жылуға қосылды. Енді жаңа отынмен жабдықтау мәселесін айтып өтейін. Жалпы биылғы алдағы жылы маусымына әлеуметтік сала нысандарының қазандықтарына 206 мың тонна көмір қажет болды. Яғни біз бүгінгі таңда қажеттілікті толықтай жаптық. Яғни бүгінгі таңда әлеуметтік нысандар толық көлемде отынмен қамтылған. Отын қоры жеткілікті. Отын қоры жеткілікті, иә. Міндетті түрде. Бәрі жеткілікті. Енді мынау ауқымды жобаларға тоқталсаңыз, бізде әдетте республикалық қазынадан қаржыландырылып бір ауқымды жобалар жүзеге асып жатады. Мәселен, электр сымдарын тарту дейді, электр өткізуге қатысты нысандар тұрғызу, жылу желілерінде талапқа сай ету бағытында. Осы ретте ауқымды жобалар орындалды ма биылғы жылы үлесінде? Әрине, жаңа айттым ғой, жылу маусымына дайындық науқанына 80 миллиардтан астам қаржыға жұмыстар жүргізілді. Соның ішінде бюджет қаражаты есебінен де мынау жылу желілерін, электр желілерін жаңғырту, оларды қайта құру немесе олардың күрделі құрылысы бойынша жобалар жүзеге асырылды. Облысымыздың өңірлерінде жүзеге асырылып жатқан ірі жобаларға келетін болсақ, ол мынау бәріңізге белгілі Заран қаласы, иә, қаншама жыл бойы мысалы көптеген қазандықтардың жаңағы жұмысына тәуелді болып отырды. Сондықтан орталық қазандық құрылысы Саран тұрғындары үшін өте маңызды болатын. Мінекей биыл біз сол қазандық құрылысын жалғастырдық. Осы екі жыл көлемінде жүзеге асып келе жатқан жоба келесі жылы осы жобаны аяқтау жоспарда. Яғни келесі жылы қолданысқа беріледі. Қолданысқа беру жоспарда. Сондай ақ мынау Қарағанды қаласының жыл сайын өсіп өркендеп келе жатқаны белгілі. Жаңадан үйлер, жаңадан әлеуметтік сала нысандары тұрғызылып жатыр. Оларды да жылуға қосу керек. Мынау жылу жетіспеушілігін болдырмау үшін Қарағанды 3-ші жылу электр орталығынан мынау қалаға қарай ұзындығы 20,5 км жылу магистралы құрылысы басталған болатын екі жыл бұрын. Мінекей сол жобаның жүзеге асуы биыл жалғасын тапты, келесі жылы да жалғасын табатын болады. Келесі жылы бұл жобаны аяқтау жоспарда. Сондай ақ биыл енді мына жөндеу науқаны аясында дейміз, теплотранзит Қарағанды, яғни жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бізде жылу желілерін қызмет көрсетумен айналысады. Осы Қарағанды қаласы бойынша жылу желілерінің үлескілері біраз жаңғыртудан өтті биыл. Сондай ақ Балқаш қаласында 1-2 жылу магистралін жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қоңырат кентінің тұрғындарын мысалы жаңағы жылуға қосу үшін біз қала ішілік жылу желілерінің құрылысын бастаған болатынбыз. Ол жобада биыл қаражат бөлініп игеріліп, бұл жоба келесі жылы аяқталып, 120 жеке үйді жылуға қосу жоспарланып отыр. Осыған дейін Қоңырат ішінде орталықтанған жылу желілеріне қосылған жоқ қой, жер үйлер? Алғаш рет қолға алынып отыр. Ауылдық елді мекендерде. Иә. Енді келер жылы, биылғы жылы, биылғы жазда тағы қай елді мекендер осындай орталықтанған жылу жүйесіне қосылады, жер үйлер? Жалпы қай ауыл қай ауданда? Орталықтанған жылу жүйесіне қосылу туралы енді тұрғындардан көптеген өтініштер келіп түседі. Бұл бірден бір шешілетін мәселе емес. Енді неге? Мысалы, кейбір аумақтарға облыс әкімінің жұмыс сапарымен барған кезде тұрғындар бұл мәселені көтеріп атады. Яғни мынандай модульдік қазандықтар дейміз, иә, блочно-модульные котельные дейміз. Сондай бізге бір орталық қазандық салып берсеңіздер, орталық жылуға қоссаңыздар деген өтініштер келіп түсіп жатады. Ал енді кейін тұрғындармен мынандай түсіндірме жұмыстарын жүргізу кезінде ол қазандықты күту керегін, ол қазандыққа мысалы көмір алу керегін, сәйкесінше қазандық орналатқаннан кейін оның жаңағы қызметімен дұрыс пайдалануын қамтамасыз ету үшін отын керек, яғни төлем жүргізу керек. Осындай мысалы жаңағы осыншама теңгеге қызмет
алуға дайынсыз ба деген кезде, және тұрғындар тарапынан келіспеушілік туындайды. Я, келіспеушілік, бұған дайын еместік туындайды. Сондықтан әр кезде осындай мәселелер туындаған кезде, тұрғындар тарапынан ұсыныс түскен кезде біз қарастырамыз жан-жақты. Мүмкіндігінше жобалар жүзеге асырылады. Мысалы, мынау Шахан кентінде, я, біз былтырғы жылдары орталық қазандықты іске қостық. Биыл мінекей 112 үй орталықтанған жылу жүйесіне қосылып отыр. Жер үйлер. Иә, бүгінгі таңда міне қазір тек қана Шахан кенті бүгінде қалып отыр. Шахтинск қаласын міне бүгін толықтай қостық. Шахан кентінің үйлері қосылуда орталық жылыту жүйесіне. Хабарымызды одындар жалғастырамыз. Бүгінгі бағдарламамызда Қарағанды облыс аумағын жылумен қамтамасыз ету, желілерді қалыпқа келтіру, жаңғырту және тұтынушыны отынмен қамтамасыз ету мәселесінде әңгіме өрбітудеміз. Студиямыздың қонағы облыстық энергетика тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасы энергетика бөлімінің басшысы Гүлбарам Әділғожина. Осыдан бір 2-3 жыл бұрын мынау автономды жылыту жүйесіне қатысты, қазандықтарға қатысты қиындық болды. Шаспасам осы Шаханда ма жарылыс болып, бірнеше адам бақилық болды. Артынан автономды жылыту жүйелерін тұрғын үйден алшақтатып шығару керек мәселесі қарастырылды. Бүгінде біздің облыста барлық автономды жылыту жүйесі тысқары шығарылды ма қауіпсіз жерге? Облыс бойынша мынау нақты тұрғын үйлердің ішінде немесе тұрғын үйлерге жапсарлас орналасқан автономды жылыту жүйелерінің 30-ы тіркелді. Сол 30-ы бүгінгі таңда толық көлемде тұрғын үйлерден шығарылды. Бүгінгі таңда қалып отырған жұмыстар қатарында тек қана әлеуметтік саланың сандарына жапсарлас орналасқан қазандықтарды шығару мәселесі. Тұрғын үйге қатысты қазандықтар сыртқа тысқары шығарылды. Енді әлеуметтік ғимараттарға қатысты автономдық қазандықтарды жекедара шоғырландырып жатсыздар, иә? Жекедара шоғырландырып жатырмыз. Көбінесе бұл мынау білім беру саласындағы нысандар өте көп. Енді мектептерде. Мектептер көп, иә. Сондықтан бұл жұмыс әлі алдағы уақытта жалғасатын болады. Енді айтып өттіңіз, Саран қаласында қазандық салынып жатыр, келесі жылы қолданысқа беріледі. Басқа тағы қай серіктес қалада осындай қазандық құрылысын тұрғызу қажеттілігі туындап отыр? Бүгінгі таңда серіктес қалаларда, мен айттым ғой, Шаханда қостық. Басқа қалаларда орталық қазандық салу құрылысы әлі бүгінгі күнде көтеріліп отырған жоқ. Яғни біздің қазіргі кездегі мақсат ол Саран қаласында орталық қазандықты аяқтау, және мынау Шахан кентіне биыл қосылмайтын 4 үй қалып отыр. Бұл 4 үйдің жаңағы ішкі үйішілік жылыту жүйелерін жөндеу жұмыстары қажет, және мынау қаражат мәселесі, қосылу жылу жүйелерінің құрылысы мәселесі шешілмей тұр. Осы 4 үйді келесі жылға қалдырып отырмыз. Сондықтан қазіргі мақсат осы Шахан. Бұл тұрғындар, үй тұрғындары қарсылық білдіріп отыр ма? Неліктен ондай проблема туындап отыр? Бұл үй тұрғындары басында келіспеушілік болды бұл кісілердің тарапынан. Енді кейін айтып отырмын ғой, бұл тұрақты түрде жүргізілетін түсіндірме жұмыстары қажет, өйткені халық біле бермейді. Енді бұрын соңды орталық жылу жүйесіне қосылмаған адамдар, иә, бұл тариф бар, яғни төлеу керек, отын мәселесі бар. Енді сайып келгенде сол, мысалы, орталықтанған жылыту жүйесінің құрылғы қазандығы да бұл халық қалтасынан шығады ма, әлде үкімет тарапынан ба? Жоқ, қазандықты, яғни жалпы жобаны жүзеге асырар кезде, жобаны жоспарлау кезінде, яғни ол бюджет қаражаты есебінен жүзеге асқан жоба, иә, сәйкесінше оған орнатылған қазандықтарда ол мынау коммуналдық меншікке тиесілі, яғни егер де ол жерде мынау қызмет атқарушы мекеме дейміз ғой, ол мысалы коммуналдық мемлекеттік кәсіпорын болуы мүмкін, иә, КМК дейміз, квазимемлекеттік саласындағы мекеме, немесе жеке меншікке мынау сенімді басқаруға берілген болуы мүмкін. Жалпы айта кететін жағдай, мына отын мәселесі қазіргі таңда бізде энергетика министрлігі тарапынан бір көмек ретінде атап өтуге болады. Энергия өндіруші мекемелерді отын алуға субсидиялау мәселесі бар. Сондықтан бізде көбінесе мына Шахан кентінің қазандығына отын алу субсидия есебінен жүзеге асырылады. Яғни бұл тұрғындардың жылу үшін төлейтін қаражаты ол тек қана жаңағы пайдаланылған коммуналдық қызметке төленетін қаражат. Жалпы құрылғы жабдық ол барлығы? Оның барлығы мемлекеттен бөлінген қаражат. Енді былайша айтқанда айтарлық салмақ болмауы керек қой онда. Салмақ болмауы керек енді деген. Бір жағынан көмір тасымайды, күл шығармайды. Иә.
Ага, үй орталықтанған жылыту жүйесі арқылы жылынып отырады. Иә. Тоқ сымдарын жөндеуге қатысты айтып өтсеңіз, иә, бізде тоқ желілерде енді бірнеше жылдың жүзі болды деп айтып жатады, ескірді, ақауланды, апатты жағдайлар жиі тіркеліп жатады, олқылықтар орын алады деп. Осы жаз маусымында қанша шақырым дейік тоқ желісі жаңартылып жаңғыртылды? Енді мына жерде электр желілері, яғни жылу желілері бізде көбінесе көп бөлігі коммуналдық меншікке тиесілі болса, электр желілері керісінше бізде жеке меншікке тиесілі, көп бөлігі деп айтайын. Оның ішінде мынау біздің облыс аймағында үш ірі энергия тасымалдаушы кәсіпорын бар. Ол өзіміздің Қарағанды облысының Қарағанды қаласында қызмет атқарушы Қарағанды жарық компаниясы, және Қарағанды аумақтық энергия таратушы компаниясы КРЭК дейміз, және Жезқазған өңірлік энергия таратушы компаниясы. Осы ірі үш компания жалпынау желілерді жөндеу мақсатында, оларды техникалық жаңғырту мақсатында 2021-2025 жылдарға арналған инвестициялық бағдарламаларын жүзеге асырады. Яғни оларға тариф белгіленгенде, сәйкесінше олардың алдында желілерді, электр шаруашылық жаңағы сымдарды түзеу, қалпына келтіру, олардың күрделі құрылысы, оларды жаңғырту бойынша талаптар міндетті түрде қойылады, яғни міндеттемелер қойылады. Бүгінгі таңда осы инвестициялық бағдарламалар аясында 2025 жылға дейін 400 шақырымнан астам электр желілерін жөндеу, оларды қайта құру қарастырылып отыр. Сондай-ақ 90-нан аса мынау трансформаторлық подстанцияларды ретке келтіру қарастырылған, яғни жыл сайын бізге бұл мекемелер тарапынан инвестициялық бағдарламалардың орындалуы туралы ақпарат келіп түсіп отырады. Былтырғы жылдың қорытындысы бойынша толық көлемде энергия тасымалдаушы кәсіпорындар инвестициялық бағдарламаларын орындады. Мынау жөндеу науқаны аясында 1800-ден астам шақырым электр желілері жөндеуден өтті. Жалпы осы 2 жыл, кейінгі 2 жылда дейсіз ғой. Енді 2025 жылға дейін сіз айтқан жаңағы межеге жетеді ғой. Иә. 90 трансформатор ауыстырылады. 90-нан асам трансформатор ауыстырылатын болады. Трансформатор болғанда 90-нан аса подстанция жөнделетін болады. Яғни подстанцияның ішкі жабдықтары қоса алғанда. Соның ішінде трансформаторларды. Енді мынау елді мекен, Шалғайдағы елді мекен тұрғындар тарапынан осындай арыз, шағым, талап, тілек түсіп жатыр ма? Бізде мысалы тоқсымыз ескірді, жарығымыз жиі өшеді, жарыққа жармай отырмыз деген. Ондай мәселе жоқ емес, мәселе бар. Өйткені неге? Мынау электр желілерінің тозу деңгейі жоғары, орта есептен жоғары, 70%-дан аса жаңағы мөлшерді құрап отыр. Әсіресе бізде жаңа айттым ғой, үш ірі кәсіпорын қызмет көрсетеді деп электр тарату тасымалдау саласында. Соның бірі мынау Қарағанды аймақтық энергия таратушы кәсіпорыны бар, КРЭК дейміз. Сол кәсіпорын облысымыздың ауылдық елді мекендерінде қызмет көрсетеді. 7000 шақырымға жуық электр желілерін қамтиды бұл кәсіпорынның жаңағы электр шаруашылық мүлкі. Көбінесе мынау алыстағы Шалғайдағы ауылды елді мекендерден шағымдар түсіп жатады. Биыл осы тұрғыда біз бұл мекеменің басшылығы мен облыс басшылығы арасында өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойылды, және соның аясында қосымша кәсіпорын басшылығы 500 миллион теңгедей қосымша қаражат бөлді. Сол қаражатқа мынау Абай ауданы, Бұхар Жырау, Қарқаралы ауданы, Нұра және Сакаровка аудандарының елді мекендеріне жылу желілерін жөндеу және оларға техникалық қызмет көрсету бойынша жұмыстар жүргізілді. Енді бүгінгі таңда бұл кәсіпорынның дайындығы жылдағыдан жақсырақ десек болады. Жаңағыдай тұрғындар наразылығына, шағымына орай сіздер сол тізімді беріңіздер. Қай жақта жағдай мүшкіл, сол аумақта жөнделіп жатыр ғой. Гүлбарам, қазіргі науқанда енді мынау жер үйлер шоғырланған аймақтар әдетте енді қара отын, қатты отын, көмірді тұтынады ғой. Бүгінде көмір тапшылық мәселесі бар ма? Көмір бағасы осы құзырлы органдар тарапынан, басқарма департамент тарапынан бағдарланып, сараланып, тексеріліп отыр ма? Жалпы көмір жеткілікті ма біздің тұтынушыларға? Енді мынау қатты отынмен жабдықтау мәселесі жалпы бізде тұрақты бақылауда. Оның ішінде жаңағы белгіленген баға бар, оның ішінде қажетті қоры бар. Атап айтқанда бүгінде енді бізде облыс бойынша облыстық өндіріс басқармасы бұл мәселемен айналысады. Сол кісілердің мәліметіне сүйенсек,
қымбаттау бүгінгі күнде тіркелмеген 11,000-11,500 теңге көлемінде тоннасына жүзеге асырылуда қатты отын. Облыс бойынша 33 жаңағы көмір сату нүктесі тіркелген. Халық арасында, былайша айтқанда, жетіспеушілік мәселесі бүгінгі таңда жоқ. Жалпы халыққа қажетті көмір қоры 966 мың тоннаны құрап отыр бүгінгі таңда. Енді өзіңіз білесіз, халық бізде салқын түсісімен қыстың алдында ғана қамдана бастайды. Осыған орай біз жергілікті атқарушы органдармен, яғни қала және аудан әкімдіктерімен халық арасында түсіндіру насихат жұмыстарын жүргізіп, отын қорын алдын ала алып алу туралы жұмыстар жүргізу туралы хат жолдап, жинаға әр жиналыста облыс басшылығымен өтетін дайындық науқанына байланысты жиналыстарда бұл мәселені атап өтіп отырамыз. Себебі халыққа енді жеткізу керек бұны, себебі осындай халық арасында жетіспеушілік мәселесі туындамау үшін кезекте тұру деген мәселелер болады ғой. Сондай мәселелердің алдын алу үшін алдын ала қамданып, мысалы қыстың қамын жаз ойла дейді ғой, сондықтан сондай түсіндірме жұмыстары жүргізіліп отыр. Бүгінгі таңда халық 80%-ға көмірмен қамтылған. Енді облыс аумағы бойынша, иә? Облыс аумағы бойынша, жаңа айттым, 966 мың тонна көмірге деген қажеттілік құрап отыр халық бойынша. Бүгінгі таңда енді халық қамданып жатыр. Енді көмірдің бірнеше түрі бар ғой. Осы көмір түрлері жетерлік пе? Қайсыған сұраныс күшті? Шұбаркөл көмірі деп айтып жатады. Енді бұл бар ма нарықта? Бұл жалпы аздап энергетика басқармасының құзырына енді енбейді. Сонда да атап өтетін болсақ, мынау өндіріс басқармасының мәліметіне сәйкес барлық, жаңа айттым ғой, 33 көмірді жүзеге асыру орындары облыс бойынша тіркелген. Барлық орындар қажетті жабдықпен жабдықталған. Оның барлығында енді көмір қоры бар. Көмір қоры бар. Тұтынушы келіп осындай көмірді осынша тонна сатып алам десе, оған емін еркін босатылып жатыр ғой. Иә, емін еркін босатылады. Бірақ баға қадағаланып отыр дейміз. Баға қадағаланып отыр. Гүлбарам Әділғожина бүгін хабарымызға қатысып, бүгін таңдағы науқандық жұмыс жайында қамтамасыз ету жөндеу барысы турасында толыққанды ақпарат бергеніңізге алғысымды айтамын. Рахмет. Хабарымыз осымен тәмам. Бүгін біздің студиямызда қонақта болған Қарағанды облыстық энергетика тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының энергетика бөлімінің басшысы Гүлбарам Әділғожина. Келесі эфирде жүздескенше күн жақсы болсын.